Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіз. Бүгін сіздерге қыс мезгіліне арналған ешқандай да қайнатуды қажет етпейтін, осылай баклажкада сақтай беретін керемет тәбет ашатын аджиканың рецептімен бөлісемін. Видеоның маңызды жерін жіберіп алмас үшін видеоны соңынан дейін қараңыздар. Өте керемет әрі оңай жасалады. Кез келген тағаммен немесе нан батырып жей беретін өте керемет аджика. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ең бірінші сіздерге қажет заттарды көрсетейін. Бірінші бізге осындай қызанақ және тәтті болгар бұрышы қажет. Міндетті түрде осындай қызыл түсінен алыңыздар. Жақсылап сыртын, ішін жақсылап жуып, ішіндегі қалған дәндерін алып тастаймыз. Үшінші кезекте бізге осындай ащы бұрыш қажет болады. Сіздер қаншалықты ащыны жақсы көрсеңіз, соншалықты қоссаңыздар болады. 2 бас сарымсағымызды да жуып, тазалап, осылай ашып, алдын ала дайындап қоямыз. Және ең соңында бізге осындай аптекадан, кез келген аптекадан сатып алатын аспирин таблеткасы қажет. 1 литр аджикаға 1 аспирин қолданамыз. Мінекей барлығын осылай алдын ала турап, дайындап, жуып, тазалап қоямыз. Алдын ала қызанағымды жуып, тазалап, осылай бөліктерге бөліп қойдым. Егер сізде массировка болса, үлкендеу қылып бөлсеңіздер де болады. Мен қазір бірақ блендермен еземін, сол үшін кішкене барынша майдалау қылдым. Екінші кезекте болгар бұрышымызды осылай кішкене бөліктерге бөліп, қызанақтың үстіне салатын боламыз. Сонан соң ащы бұрыштарымызды да барынша майдалап турап, қызанақтың үстінде саламыз. Егер ащыны ұнатпайтын болсаңыз, бір ғана данасын немесе оның жартысын қоссаңыздар да әдемі шығады. Бірақ та мен кішкене аджика болғаннан кейін осындай ащылау қылып жасаймын. 3 данасының барлығын осылай қосып жібердім. Сарымсақтарымызды қатты майдалап турамаймыз, блендерге жақсы езілетіндей ғана осылай пышақтың көмегімен видеода көріп тұрғандарыңыздай турап, бұны да қызанақтың үстіне салатын боламыз. Барлығын турап жақсылап салып алғаннан кейін, енді кезекте блендердің көмегімен жиегінен бастап, жайменен осылай езе бастаймыз. Егер де сізде кәдімгі массировка болатын болса, қызанағыңызды да тәтті бұрышты, яғни сарымсақ, барлығын осылай массировкадан өткізіп алсаңыздар болады. Бір ас қасықпен толтырмай осылай тұзымызды саламыз және де аспирин таблеткамызды, яғни қағазынан алмас бұрын ішінен осылай үстінен қатты нәрсемен ұрып езіп алыңыздар, яғни ұнтақтап салсаңыздар өте жақсы араласатын болады. Мына жерде шамамен мен 7-8 аспирин таблеткасын қостым. Барлығын қосып алғаннан кейін жақсылап қайтадан блендердің көмегімен тағы да 1 рет жақсылап араластырып жібереміз. Ешқандай іртік, ешқандай да түйіршіктер қалмауы қажет. Барлығы жақсы араласуын қадағалаңыз. Барлығы біркелкі қоспа болуы қажет. Мінекей видеода көріп тұрғандарыңыздай. Ендігі кезекте бетін жауып, бір түнге қалдырамыз. Міндетті түрде салқын жерге қойыңыздар. Мінекей менде 1 түн өтті. 1 түн өткеннен кейін осылай өзінің көлемі сәл ғана төменге қарай жылжиды. Видеода көріп тұрғаныңыздай ыдыстың жиегінен байқалады. Ендігі кезекте осындай баклажкаларымызге осындай воронканың көмегімен барлығын құйып аламыз. Біркелкі әдемі құйылуы үшін әрбір құйған сайын осылай аджикаңызды араластырып тұрыңыз. Дәл осы видеоның астына толық рецептін жазып қалдыратын боламыз, сол жерден қарай аласыздар. Құрметті менің көрерменім, егер менің видеом ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп алыңыз. Осымен біздің ешқандай да қайнатылмайтын қыс мезгіліне арналған баклажкада сақталатын аджикамыз дайын болды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Өте аз ғана уақыттың ішінде сіздерге түсіндіруге тырыстым. Менің еңбегімді бағалап, қолдап кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Гүлзая ас болсын.